Жалғастырамыз. Атырау облысындағы Каспий теңізінде орналасқан болашақ мұнай мен газды кешенді дайындау қондырғысына жұмыс қайта жанданды. NCOC компаниясы өкілдерінің мәліметінше кеше түнде өндіріс біртіндеп іске қосылды. Құрлық және теңіз нысандарында рұқсат бойынша шектеулі көлемде газ жағылады. Газ жағу дегеніміз күрделі өндірістік операцияларды қайта жандандыру барысындағы стандартты процесс. Бұған дейін болашақ қондырғысында қашаған мұнайын дайындау жұмыстары тоқтап тұрған еді. Оған өндіріс алаңындағы газ құбырының ақауы себеп болған.